Абдығаппар үйленетін уақытында Абдығаппарға айтады ғой. Маған айтады, маған Нышанбайға мен артық құда жоқ дейді ғой. Нышанбай қайынсы. Нышанбайдың тірлігі анамыз қайтыс болғаннан кейін, қырық өткеннен кейін үйге келеді. Жерлесіз үйленіңіз, үй тозып кетіпті. Апа, менікі мен жауап беремін дейді ғой. Сонда атам, мен әйелдерді танымасам, әйелді білмесем, өзің тауып бер десе, қазіргі анамыз ол кісінің балдызы болған екен. Күйеуде 8 жыл тұрып перзент болмағаннан келген екен. Соның анасына бар, осындай менің жездем бар еді, 7 жерім бар, апам қайтып кетті, осы қыздарыңызды беріңіздер десе, қарасаңызшы, анамыздың анасы болды берін дейді. Анамыз да разы болады, альхамдулилля. Бірінші ол кісінің қызметі сол. Енді екінші қызметіне анамыз қайтыс болғаннан кейін сүйек жаңғыртамыз деп әпсаттарға бір қызын әперді. Енді әкеміз тағы 3-ші рет қыз алуға неғып отыр. Мен айтам, әкеме қызық болды ғой, енді өзі апасын ағам болса әпсаттарға қайнысының қызын әперді. Енді бұған Абдығапарға да алды ше, қызық болды ғой деп Абдығапарға айтады ғой. Анау қыз анаңа ұқсайды, сол қызды алмасаң разы емеспін дейді ғой. Таң қалдым. Шешеміздің өлгеніне 25 жыл болған, 23 жыл болған. Абдығапар 2 деді, 27-де келді, 23 жыл болған. Қалай есен шығармаған, алдында жас әйел болғаннан кейін біздің ойымызда есен шығып кетті деген ой ғой, қалсаңшы. Әкеме келіп, әке, анама нағашының мына қыз ұқсай ма десем, әкем, нағашың үйіндегі суретке қарамайсың ба дейді. Сөйтсем, баяғы осыдан 23 жыл бұрын кеткен әйел әлі тұрған екен ғой. Таң алдым ішімнен, не деген махаббат берді, өліп кеткен әйел, алдында болсам жас әйелі бар. Ата енді білмедім ғой енді. Сіз оның қызын сұрап барсаңыз, ол қызын бермеймін десе, сіз көңіліңіз қаса, дуаңыз қабыл адам, ол қыз өсіп өлмей қалады ғой, әке. Енді өзің біз ғой, сіз ғой бері қожайын енді. Сіз соны шешсеңіз, біз мақұл дейміз ғой. Әкем кетті, барып нағашым айтады ғой. Сөйтсе бәрі қарсы шығады, не деген? Сонда бір үйден 3 қыз беру дейді, болмайды дейді, берілмейді дейді ғой. Сонда нағашым тұрады да, қыз менің қызым дейді. Апамнан егер тағы 10 жыл қаса, менің 10 қызым болса беретінім бәрін дейді ғой. Нағаш атамның мәрттігін көрдіңіз, 2 әйел жіберген жігітке иманды адам деп, ол кезде иманды адамдар деген ақымақ адамдар. Сол кездің қызым осыған тесең разы боламын дегенде, әкенің тілін алу деген қандай айтыңызшы? Өзінен 12 жас үлкен, 2 рет тұрмыс құрған адамға разы болу деген нәрсе, ол иманы кәміл. Қыз болмаса, ол көз соқыр емес, аяқ ақсақ емес, өте қатарының алды сұлу болғанда анамыз ерекше бір сұлу болған екен ғой. Абдығаппарға қызын айтса айтады, қызы Абдығаппарда жігітке кім демейді, тием дейді ғой. Абдығаппарға кім демейді? Сөйтіп, келініміз Абдығаппарды тием деп, нағашымыздың сондай біздің қатынама қайынал, жақсы көрген жекжаттың атынама тайынал деп біздің ата-бабаларымыз қандай. Сол анамыздың қандай текті екендігін әкесі мен інісінен біле берсеңізші.